ұн, 800 грамм су май, 3-6 тұқын, муапық мұқтарды су, әнден ұнның әхвалы қырып 10 граммдан 15 граммға тұз. Тұз. Бұл самбосының қимыр үшін кетерлік материалы. Қимыз үшін муапық мұқтарды тұғырылған қимы көз, чанываған пияз. Әнеден кен муапық мұқтарды ақмуш, қармуш, тұз қатарлықта кетеді. Біз алды білән самбосымызның қимырын таяқы балайды. Қимыны қорып таяқы отымыз. Қазанғы муапық мұқтарды майы құйып, көз, пияз, келіп қорып мүші. Көз, қармуш, зірәді келген келіп, қимымызды таяқы қылды. Қимыны қорып қорсақ қылды. Әзізді, бәйім қимырымызды жұғырып таяқы қылғандық. Қимыр тынғыч болға арлықты. Қимамызды таяқы қылдық. Қимамыз ма? Жүнді тұрайлы қалады таяқы болды. Әмде тынған қимырымызды кішік зүгіл қылып, ейіп таяқы қылды. Ескі қолай болу үшін қимырды кішік-кішік зүгіл қылды. Ма бірне ейіп таяқы қылды. Бұның небіз қалылыққа яшу жуауына жылтыстек болсы болды. Мына ейіп таяқы қимырымызды 4-час шекілді кестіқ бұныңға. Таяқыған қимымызды арсық елеп, қияқчымыз білән кесіп шекіл шықырмыз. Қимырды ейіп, өзінді әметті. Таяр қылған 4-час қимырымызды аштеге мына қимыланы текше ейтіп шықымыз. Ондан бұл қимырды ұттырдың қатылып, меге қолымыздың ұзын шықырып, әмі түрісіне қияқчы кес күч білән кесіп шекіл шықырмыз. Мына әрсізді. Еп, таяқ болған қимырымыздың арсыға қимымызды келіп, шекіл келдіріп таяқ қылды. Әмде қазан келіп, майда үшір өртіміз қыралы. Шынында тұрайлық сөзек өлдей мұны. Еліп ұшқанды қалтын көрейді.